Түркияда Қазақстанға қайталмай жүрген павлодарлық Виктория Мазгавая мен оның қызына консулдық көмек көрсетілді. Осы елдің азаматымен көңіл жарастырған жерлесіміз жеке басына қауіп төніп тұрғанын алға тартып, дипломаттардан араша түсуді сұраған. Викторияның Ыстамбұлға осыдан 10 ай бұрын қызымен бірге барғаны белгілі болды. Бірақ 1 ақпан күні консулдыққа оның атынан өтініш келіп түседі. Кейін дипломаттардың оларға көмек көрсетуі кезінде жергілікті соттың Викторияның перзентіне елден шығуға уақытша тыйым салғаны анықталады. Оған Түркия азаматының сәбидің әкесін анықтау үшін ДНК тестін өткізуге арыз білдіргені себеп болды. Қазақстанның бас консулдығы Ыстамбұлдың сотына біздің азаматтарымыздың Қазақстанға оралуға уақытша тыйым бойынша шешімді қайта қарастыру туралы өтініш білдіретін нота жолдады. Одан кейін Викторияға адвокат ұсынылды.